Армысыз ардақты көрермен, эфирде жетім ұзы, және мен Ордабаев Шахмұрат. Бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері меццо-сопрано Дина Хамзина. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Енді бірден бірінші қоятын сұрағым, осындай тамаша тылсым опера өнеріне қалай келдіңіз? Опера деген енді мен өз басым кішкене ауылда өскен кәдімгі қазақтың қарапайым қызы. Енді мен жас кезімнен, бала кезімнен операны тыңдап өстім деген ол енді өтірік болар. Сондықтан жанұямда, отбасыда анам ән айтқанды жақсы көретін. Үйде не жасап жүрсе де біздерге сіңлім екеумізге концерт қойғызып қояды. Біз қазақтың сол кездегі әндерін бәрін анам үйреткен, біз айтып отырамыз солай. Иә, ол да бір тәрбие сияқты ғой. Иә, басқа ешнәрсе ойымызға кіріп шықпайтын сол. Сахнада деп қойып өзіміздің атымызды айтамыз, орындай береміз. Енді мен әкемнен енді өте ерте айырылғанмын, бірақ әкем қазақ тілі әдебиетінен сабақ берген үлкен филолог болған адам. Редакцияда жұмыс істеген, мектепте көптеген шәкірттер тәрбиелеп, соның ішінде үлкен оркестр ұйымдастырған ауылда өзі музыкалық сауаты өз алған, өзін өз жетілдірген. Кішкентай кезінде үйде барлық музыкалық аспап болатын. Скрипка, балалайка, баян, домбыра дегеннің де, түр-түрімен солай. Сондай аспаптарды өзі меңгерген. Сөйтіп отырып, сол жердегі жергілікті ауылда үлкен оркестр ұйымдастырған. Қазірде көптеген шәкірттері, біреуі ақын болса, біреуі жаңағы дирижер, біреуі музыкант, солай. Демек, сіз бала кезден ақ сахна шымылдығына оранып өскен болдық, әуендесті осылай ақ бір үйден шаңырақтан, ата-анаңыздан осындай музыкаға бір тәрбие болды дейсіз. Yeah. Ал мына кәсіби шеберлік шеберханасында үлкен ұстазыңыз, ұлағат ұстазыңыз осы өнерге сізді жақынырақ таныстырған ұстазыңыз кім болсын? Ең алғашқы менің осы ән салуға үйреткен ұстазым Қазақстанның халық әртісі Бақыт Әшімова. Бақыт апайдан көп нәрсе үйрендім. Ол кісі өзі Абай атындағы опера және балет театрында істейтін сол кездерде. Одан кейін жаңағы сол институт қабырғасында өнер жастан деген студенттерге арнап театр ашты. Сол театрда ұйымдастырған апайлар бар, оның ішінде жаңағы Алина Қарамолдаева деген. Осы кісіден дәріс алдым. Одан кейін консерваторияның, Құрманғазы атындағы консерваторияның ассистенті стажировка дейді, аспирантурасын бітірген Шахмардан Абылов деген профессордан. Біржан Сара Мұқан Төлебаевтың операсы. Премьерасы 1946 жылы 7 қазанда Қазақ опера және балет театрында өтті. Алғашқы қойылымындағы басты партияларда Біржан рөлін сомдаған Әнуарбек Үмбетбаев болса, Күләш Байсетова Сараны орындады. Біржан Сара көп актілі лирикалық драмалық опера. Оның негізіне 19 ғасырда өмір сүрген ақын, әнші композитор Біржан Салдың өмірі мен оның Сара ақынмен айтыс алынған. Либреттаға ақын өмірі жайлы деректер және Біржан мен Сара айтысындағы сюжеттік оқиғалар арқау болған. Біржан Салдың шығармаларындағы еркіндік, намыс, адамгершілік мәселелері бас кейіпкердің прототипіне де операның бүкіл тақырыптық бағытына да негіз болған. Біржан бейнесі әншінің өз әндері және Мұқан Төлебаевтың музыкасы арқылы ашылады. Опера ұлттық бояуы қанық, әсерлі лирикалық көріністерге, айшықты мелодияға толы. Жақында елордамыздың мақтанышына айналып үлгерген Астана опера театры өзінің алғашқы театралды маусымын осы Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсымен ашуы аталмыш туындының Қазақ операсында алар орнын айшықтап тұр. Бұл классикалық өнерді сүйетін қазақстандық және шетелдік көрермен үшін теңдессіз сыйлық болғаны рас. Қазіргі таңда елордамызда үлкен өнер ордасы, өнер жаңырағы десек те болады. Астана опера, ұлттық опера және балет театрында қызмет етесіз. Және де бүгінгі таңда осы театрдың ашылу салтанатында Біржан Сал операсында мына Біржанның анасының рөлінде орындадыңыз. Осы премьерадағы бір сезімдеріңіз туралы, осы еңбек туралы, осы жұмыс туралы, осы жалпы осы шаңырақ туралы айта кетсеңіз. Біз негізі, мен айтар едім, біз бақыттымыз.
себебі осындай үлкен әсемде, осындай әлемдік деңгейде үлкен осындай бізге театр ашып берді біздің елбасымыздың арқасында. Біздің достарымыз жағы қызға да қызғана қарайды ғой шын мәнінде. Бұндай ғимаратты ән салу, мен ойлаймын, енді әр әншінің бір арманы шығар осы біздің елімізде жүрген. Бұл театрдың ашылуы біздің классикалық музыка әлеміндегі ең асыл қазыналарымыздың бірі Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсымен ашылды. Ол жердегі Біржанның анасы аналық рөлін сомдау маған жүктелді. Енді жалғыз менің өзім сезім емес, жалпы сол жердегі жаз айында, сол маусымда болған енді барлық әртістер, ол хордың әртісі болсын, оркестр болсын, барлық ұжымның жұмыла жасаған ісі. Енді сондай бір ішкі жан дүниедегі бір қуаныш, көтеріңкі көңіл, себебі бізге енді барлық жағдайды жасап осындай үлкен театр ашып беріп жатыр. Сендер тек жұмыс істеңдер деп жатыр. Шынымен де қазіргі таңда енді өзіміздің ласкалымыз бар, осы өзіміздің Астана опера жаңа сахнасында талай-талай жыл еңбек етуіңізге тілектеспін. Меніңше сіздер осындай тамаша қойылымдармен көрерменнің көңілінен шықтыңыз, сенімді ақтадыңыз деп білемін. Ал әрине опера деген бұл да бір ерекше тылсым өнер. Дәп осы өнерге ешқандай аударманың қажет жоқ қой. Ол қай ел болса да, Штраус болсын, танымалы Европа композиторлары болсын, әрбірінің туындылары бізде де, және біздің туындылар олардың сахналарында орындала береді. Ал осы енді классикалық композиторлардың, опералардың, болмаса белгілі бір сахнаның енді бір сүйікті орындайтын, болмаса жиі тыңдайтын, әлде орындасам екен ау деген бір арияңыз бар ма, болмаса жақсы көретін бір операңыз бар ма? Мен өзім енді ана операны жақсы көрем, мынаны кем көрем деп айта алмаймын, бірақ та маған ыстық өзімнің қазақ операларынан басқа жаңа классикалық Джузеппе Вердидің Трубадур операсын Азучина. Мен енді өзім өте қатты маған ыстық, себебі мен осы жаңағы операмен үлкен режиссерлармен, үлкен дирижерлармен жұмыс істеп Еуропаның үлкен қалаларында өнерімді көрсеткен, сондықтан мен ойлаймын, ол солай жасалу керек әрбір партия операдағы деп. Сондай дәрежеде болу керек? Сондай дәрежеде, иә. Шіркін, барлық репертуарымдағы партияның бәрі сондай деңгейде жасалса деп сондай өзімді армандаймын да, солай жасалса, солай болса деп. Сондай режиссер, сондай дирижерлермен жұмыс істеймін. Солай болады деп сенеміз енді. Енді адам армандау керек қой. Әрине, ол да дұрыс. Меццо-сопрано – орта дәрежедегі сопрано мен контральто арасындағы әйел дауысы. Осындай дауыс ерекше сұлулыққа ие. Өзіндік бояуы бар, музыкадағы күрделі пассаждарды орындауға және әннің шапшан құйылжыта орындалатын әуені үшін икемді. Меццо-сопраноны оның орташа регистрдегі толыққанды дыбысталуынан және төменгі кеуде регистрінен әуеннің әуезді шығуынан тануға болады. Жоғарғы меццо-сопрано өзінің дыбысталуына қарай драмалық сопраноға, ал төменгі меццо-сопрано болса, төменгі контральтоға жақын болады. Ал қазіргі таңда осы жаңағыны айтып кеткенде үлкен сахнада еңбек етесіз. Ал бұл сахнаға жеткенде арманда, жетпегенде арманда. Қазіргі таңда қатарыңызға қосылып жатқан әріптестеріңіз көп. Ол тек қана Астана мен Алматы және үлкен-үлкен қалада тума талантты, нағыз дарынды орындаушыларды іріктеп қатарыңызға қосуда. Өнер білім ордаларын бітіріп, қатарға қосылып келе жатқан жастардың біліктілігіне қандай баға бересіз? Енді мен бір баға беретіндей үлкен премьерада басты рөлдердің бірін орындаған әртіс баға бере алады деп әбден ойлайды. Біздер енді, біз осы Астана опера театрында үлкен іріктеу. Ол біздер енді осы жұмысқа кірдік деп арқаны кеңге салып жату емес. Жыл сайын біздерде тыңдалу болады, осы іріктеуден жыл сайын болады. Сондықтан да біздерде жатпай тұрмай әншілердің бәрі жұмыс істеуде. Өздерін осы бір жылдың ішінде көрсетіп, әрі қарай жұмыс істеуге жолдама алуға. Енді
Мен айтар едім, ол біздің еліміз қандай бай болса, дауысқа да сондай бай. Қазір тыңдап отырсаңыз, біздің театрдың әншілерінің бәрі өзінше жеке, өзінің дауысының бояуы бар, өзіндік бір ерекшелігі бар сондай. Шетінен талантты, шетінен дарынды. Енді бұлай қарасаңыз, мен кезде қызығып та қарап кетем, қызғанып та кетем сондай. Бірақ ол шынмен деп, бізде мен ойлаймын, вокалдық өнер мектебі ол өте жақсы деңгейде. Одан кейін біздерде көптеген мүмкіншіліктер беріліп жатады, шетелге барып, стажировкаға барып, жаңағы театрларда әртүрлі сабақ алып келуге. Үкімет тарапынан үлкен-үлкен көңіл бөлінуде. Мен де қашанда көрермен осындай тылсым тамаша дүниеге тек қана қуанады. Бізде өз тарапымыздан сізге көп-көп рахмет айтамыз. Осындай уақыт тауып біздің студиямызға тамаша өнер туралы әңгімелескеніңіз үшін. Көп-көп рахмет, сізге тек шығармашылық табыстар тілейміз. Браво, браво деп қашанда қол соғып шапалақтап тұрайық сізге. Көп рахмет. Ал көрермендердің естеріне сала кетейін, студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Астана опера, ұлттық опера және балет театрының солисті Дина Хамзина. Сау болыңыздар.